лайық. Сыр елінде өнерден өрнек салған Аманбай ағамызды құттықтап, жүрек жатын лебіздерін білдіру үшін сахнаға замандастыра Жұмабек Тостайыровты, Әбілхан Әбілесановты, ағайындар атынан ел ағасы Әлібек Сүгірбаев ағамызды шақырамыз. Талантты сыйла, өзіңнен асса күндеме, қызық па жаным талассыз келген жүлдеге. Өнерсіз жаннан өнерлі жан шықпайды, қойсам деп өліп алтын мен күміс алқалы дейді. Міне, сондықтан мынау осы ақындарды, әншілерді алаңға салып, өстіп, күтіп жүрсек, той үсті той қояғындар. Аманбай мен 6-шы класстан бастап бір оқыдым. 4-ші ма, 6-шы ма? 4-ші класстан бастап. Бұл Тәжікстаннан келді. Сабаққа кешігіп қалғанда кейде келмей қалады ғой. Сол кезде неге кешіктім десе мұғалімдер кәсел болып қалдым дейді. Кәсел деген сөз бірінші рет естідім сонда. Ол өзі тез бірақ қазақшаны жақсы біліп кетті. Өлең жазатын болып 6-шы класста қыздарға да өлең жазған кісі бұл. Бұл енді Тәжікстанда өскеннен кейін бізден гөрі ертерек есейген бала. Қабырға газетін бірге шығарыстық, бірге жүрдік. Өлеңді жап жақсы жазатын, сол кезінің өзінде. 6-шы класс оқыдық бізде. Енді 7-ші класқа дейін бірге оқыдық. 7-ші класстан кейін бұл жаңағы Түркістандағы техникумға кетіп қалды. Одан кейін Жетісайға кетіпті. Содан кейін онша анда-санда бір көріп тұратынмын ғой енді. Мен енді Шымкент жақта жұмыс істедім, одан Алматыға кеттік. Бұл Аманбайды мен композитор екен деп, шын мәнінде ақын екен деп білмейді екенмін. Бір екі жыл бұрын 20 шақты кассетасын маған берді, жаңағы осыны дискіге жасап кірді. Сонда Тұмарбай түсірген 8 фильм бар екен. Ол жаңағы басқа Халила түсірген фильмдер бар екен. Соны сақтап жүрген архивтікті. Ол 90 жылдар түсірген. Көріп отырып, таң тамаша қалдым жаңа. Бұл не деген сазгер болғанда да Алматыда жоқ мұндай адам. Ол жаңа қазір жұлдыз бұздеп жүрген, жаңа ән шығарып жүрген небір композиторлар бар ғой. Бұның қасында ол қолына сұлай алмайтын адамдар. Содан бұны жаңа насихаттай бастадым ғой. Ютубқа салып, шағын-шағын фильмдер жасап, ютубқа салдым. Тұмарбай түсірген фильмдер деген 8 фильм салды. Осы YouTube-тан қарасаңыздар, телефоннан көре беріңдеріңізге болады. Бұл таланттардың бәрі де кейде қасында жүр, соны білмейді екен ба адам. Ол мына жарықтың өзін сөніп қалған кезде білетінбіз ғой біз, қадірін. Біз енді баяқта өткізіпті, 20 жылдығын өткізіпті, 60 жылдығын өткізіпті, біз білмейміз. Енді сыртта жүргеннен кейін өзі шықпаған көзінде де кінә бар енді. Алматыға неге бармайды, Астанаға неге бармайды, осыған өзі дейін. Ештен кеш жақсы дейді қазақта. Шын мәнінде талант осы кемеліне келген жасы ғой деймін да жетпісі. Енді бұдан арман қарай талай әндер жазасын құда қыласа. Құтты болсын, кештерің көбейе берсін, тойын той қаласа ерсін. 2000 деген ауылда бірге өстік, бірге жүрдік. Апамыздың тегінде бар тұрмын, өлең айтатын. Қазыбек көкеміз де, оның соғыста кеткен ағамыз да, соның бәрінде өлеңінің тегі бар тұрмын, шығатын. Мінекей сол текті, ұрпақтан шыққан текті Аманбайымыз осындай дәрежеге көтеріп, нағашылар қуантып атыр, нағашылардың сый сияпатын қабыл алыңыз. Жергілікті сазгер ұстаз Нағызхан Жаманбаев арнаған Аманбай Өтебаевтың әні «Қайдасың қаракөз айым». Сахнада Айгүл Өтегенова. Oh,
өзіңнен айналайын. Сахнада Түркістан қаласына келген әнші Шабыт фестивалінің лауреаты Бижігіт Смағұлов. Жылдан бесене араласа бастаған Аманбай Өтебаев Жаңақорғандағы училищеде оқып жүргенде өнерпаздығымен көріне бастады. Аудандағы сыр пердесі фольклорлық ән би ансамблінің құрамында жүріп, халық әндері Ақбақай, Бурылтай, әсем әндерін әуелете шырқап тыңдарманның құлақ құрышын қандырады. Аманбай ағамыздың дауысы осы күнге дейін өз бабында. Олай болса, Аманбай ағамызды тыңдап көрелік, микрофон кезегін Әбдекеңе ұсынамыз. Кеш иесі Аманбай Өтебаев ағамыздың өз орындауында кең қорығым жайлау мәні. Орындайтын автор. Thank you.
мен қорқытпаған күйлерін күңірентіп шеттен. Өзің дөккен тойларым, тең қорығым ең.